Әлемде 400 миллионнан аса адам қант диабетіне шалдыққан. Олардың 735 мыңнан астамы Қазақстанда тұрады. Бұл ресми статистика. Науқастардың нақты саны бұдан да көп болуы мүмкін. Себебі дерт көп жағдайда кездесу анықталады, дейді дәрігерлер. Дүниежүзілік диабетке қарсы күрес күні қарсаңында мамандар аурудың алдын алу туралы дабыл қақты. Әсіресе диабеттің екінші типі қауіпті, дейді дәрігерлер. Бірінші түрімен көбіне балалар ауырады. Әрі оны анықтау қиын емес. Ал диабеттің екінші типі жылдар бойы ешқандай белгі бермей асқына береді. Науқастар сусамырға шалдыққанын қандай да бір операция алдында кездейсоқ біліп жатады. Асқынған ауруды ауыздықтау да қиын, дейді дәрігерлер. И хочу сказать, что вот диабет... Дерт кеш анықталған кезде науқастың көру қабілеті нашарлайды, бүйрек қызметі бұзылып, жүрек қан тамыры ауруы асқынады. Сондықтан бұл жерде скринингтің маңызы зор. Жасына сай тексеруден уақытында өтсе, емді дұрыс тағайындап, науқастың өмірін ұзартуға мүмкіндік бар. Сусамыр тұқым қуалайтын ауру. Сондықтан жақын туысы осы дертпен ауыратындар міндетті түрде қан құрамындағы қанттың мөлшерін тексертуі тиіс. Мамандардың айтуынша, ең бастысы адам дұрыс тамақтанып қозғалыста жүрсе, ауру айналып өтеді. Ал ертең Қазақстандағы диабет қауымдастығы дертке шалдыққан балаларды қолдау мақсатында онлайн конференция өткізеді. В этом году, с учетом наших реалий... Биылғы жағдайға байланысты конференцияны онлайн өткізуді жоспарлап отырмыз. Шараны ұйымдастыруға Sanofi компаниясы қолдау көрсетті. Онлайн конференция барысында сурет салудан қызықты шеберлік сабақтары өтеді. Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан және Ресей Федерациясының балалары қатысатын онлайн конференцияда психолог мамандар диабетке шалдыққан балаларға арнайы тренинг өткізеді. Гүлжан Көленқызы, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы.